Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Су тасқынынан зардап шеккен үйлер неге жергілікті билік өкілдерінің назарынан тыс қалып отыр? Бес адам бақилық болған Көкпектідегі жағдайдан кейін Қарағанды шенеуніктері неге саусақ үшін қимылдатуға асықпайды? Бұл жайында толығырақ Мейрамгүл Салқынбаева баяндайды. Шаһарымызда көгалдандыру аясында 240 гектар жер аумағына орман екпелері отырғызылды. Аймағымыздың үш бірдей оқушысы ОБТ-дан босатылды. Облысымызда су тасқынынан зардап шеккен үйлерге қатысты тағы да шу шықты. Бұл жолы жылдағы тасқынның зардабын көретін Жұмысшы ауылының тұрғыны наразылық білдірді. Амалы таусылған әйел жергілікті билік өкілдерінен қызыл су басқан үйдің орнына жаңа пәтер талап етуде. Себебі 30 жыл бойы саздың қақ ортасында өмір сүру тұрғынның жүйкесін жұқартқан. Екі апта бұрын болған тасқында айтарлықтай зақым келгендер ішінде Сахия Жақыпованың да шаңырағы бар. Осыдан 10 жыл бұрын болған соңғы тасқын отбасының 30 жылдық баспанасын шайқалтқан болатын. Жалғыз баста елдің сөзінше сол кездегі құлауға шақ тұрған үйлерін ол өз күшімен жөндепті. Енді арадан 4 жыл өтпей ағын су баспананың қабырғаларын қайта қирата бастаған. Әкім бастықтарға күлісіне барам, барып айтамын. Маған көмектесіндер, бірдеме беріндер, үй беріндер деп, олар мені естімейді. Қазірді үйдің орына, олар осы балота жерге үй салам деп атыр. Оны күлісіні, анализдарын маған беріңіздер, көрсетіндер, оны күште мені көрсетпейді. Шыдамы шегіне жеткен әйел бар түйткіл үйінің сазға жақын жерде орналасуынан дейді. Талай мекеменің табалдырығын тоздырған Сахия Жақыпова су апатына кінәлілерден жаңадан пәтер сатып беруді талап етеді. Ол мені не волнует, маған керек үй, маған сол үйді алып берсін, оларға, олардың еш немесі кеткен жоға, мен 40 күн қаңғырып жүрмін, балларым анда, өзім осындамын, не істерімді білмей. Ал шу шыққан жерге бір-екі рет келген шенеуніктер өзге үйлерге қарағанда Жақыповтардың баспанасы төмен орналасқандығын растап отыр. Дегенмен ақжағалылар жаңадан пәтер сатып бере алмаймыз дейді. Болотта болғанда енді қасында болотта емес, қасында кішкене су өтетін бір өткел сияқты бір жер бар. Соған қарағанда үй кішкене асылып отыр. Орнына үй салсақ та кішкене көтеріп салады дейді. Қалай десек те амалы таусылған әйел бар мәселемен жақын күндері тікелей елбасыға аттануды жоспарлап отыр. Ал 30 жылдан бері саздың қақ ортасында тұрған үйдің зардабы әзірге қандай болары беймәлім. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызды көгалдандыру аясында 240 гектар жер аумағына орман екпелері отырғызылды. Облыс әкімдігі мен орман және жануарлар әлемін қорғау жөніндегі Қарағанды шаруашылығы коммуналдық мекемесімен бірлесіп жасалған шараның мақсаты қаланың ауасын тазарту болып табылады. Қала экологиясын жақсарту мақсатында қала сыртында 600 мың көшет егілді. Облыстық бюджеттен берілген қаржыға 8 техника қамтамасыз етіліп, 30 адам жұмысқа тартылды. Бүгінгі отырғызылған көшеттердің екі және оны өз қарамағына бақылап баптауға алған орман және жануарлар әлемін қорғау жөніндегі Қарағанды шаруашылығы мекемесінің директоры Мақсат Жеңісұлы жарты метрлік екі жылдық тұқымдар 7 жылда 3 метрге дейін өседі дейді. Осы 240 гектар жеріне 600 мың көшеттер егіледі. Бұл көшеттер өзіміздің базистық тұқымбақта өсірілген, осы жергілікті климатқа сәйкес келеді. Отырғызылып жатқан тұқымдардың арасында 1,5 метр аралықта су құбырлары орнатылып, жылына 5 рет суарылып отыратын болады. Оған мекеме тарапынан арнайы күзетшілер тағайындалып бақылайды. Аталмыш игі шараға жұмылдырылған орманшылар топырақтың құрамы былтырғы жылға қарағанда құнарлы екендігін айтты. Алғашқы еккен ағаштарымыз ептеп гүлдеп жатыр, жапырақ шығып жатыр. Соған қарағанда құнарлылығы жоғары, ылғалы жеткілікті. Елбасы жолдауына сәйкес атқарылып жатқан іс шараның жүзеге асуына ықпал жасап, облыс әкімінің орынбасары ғалым Әшімовтың өзі де тікелей атсалысуда. Айман Сағатай, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы қаржы полициясы департаментінің бастығы Қанат Артықбаев Ұлы Отан соғысы күні қарсаңында Қарағанды облысының ардагер майдангері Қамали Дүйсенбаевты жеңіс күнімен құттықтап, ескерткіш сыйлықтар тарту етті. Толығырақ келесі бейнематериалда.
Сталинград маңындағы қызу шайқасқа түскен Қамали Жұматайұлы бүгінде 90-ның белесінде. Соғыс ардагері Ростов және Новочеркас аймағында фашистермен болған шайқасты еске алып, қызықты сәттерімен бөлісті. Қиындық болғанда күндіз-түні бомба, аспандан самолет, жерден артиллерия, немістің оқтары, жан-жақтан қаптаған автоматчиктер, жер, қала, күл, өрт, постоянно қозғалып. Ал енді біз сол станцияның оңтүстік жағында орналастық. Сол келген ана танкана мына болатын біз соны ату біздің міндетіміз. Бірінші дүниежүзілік соғыста жеңіске жетіп, түстей болып көрінген шайқаста еске алып, жасаған ерлікпен төгілген маңдай терді бағалағандар саны арта бермек. Қарағанды облысы қаржы полициясы департаментінің бастығы Қанат Жаңбырбайұлы Қамали ағаның батылдығына бас иіп, ерлігіне құрмет көрсетті. Соғыстардың арқасында біздің әкелеріміз, біз тудық, біздің балалар, немерелер туып жатыр, алдарса, ол кісілерге тек қана осылай зор денсаулық тілеймін. Вот, бүгін енді әдейлеп келіп, осылай департамент ұжымынан сыйлығымызды беріп, осылай құттықтап жатырмыз. Бейбітшілік пен ұрпақ қамы үшін күрескен ардагерлердің де берер үлгісі, айтар алғысы шексіз болды. Ең алдымен біздің енді үкіметіміз басшысы Құлдыр Сұлтан бастаған. Сонысын мына қазіргі күнде әкімет дейді. Облыс, аудан, сосын департамент управление комитеттің барлығы өзінің туған әкесіндей бауырындай көріп құрмет жасап жатыр, қолдарынан келген жақсылықтарды жасап жатыр. Соған біз ырзамыз. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Аймағымыздың үш бірдей оқушысы ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылды. Дарын мектебінің үздіктері Кипрде болған халықаралық Еуро 2014 сайысынан бас жүлдемен оралып отыр. Әлемнің 250 талантты балаларының байқауынан дарыннан дарын шығатынын дәлелдеп қайтты. Әйгерім Мұрзағұл дарын мектебінің 10-шы сынып оқушысы. 24-28 сәуір аралығында Кипрде өткен халықаралық Еуромат 2014 сайысының гран-при жеңімпазы. Еліміздегі байқауларда өз тілінде сайраған дарынды түлек Кипрде жобасын ағылшынша қорғаған көрінеді. Байқауға биология, астрономия, физика және ән пәндері бойынша жобаларын арқалап барыпты. Ал астрономияда біз 4 календарь алдық: Мидлер, Омар Хайям, Григориан және Юлендов. Осы
календарьларын арасында бір-біріне байланысты және кібісе жылды есептедік осы үзісбөшсе. Ал физикада біз электр тізбек құрдық, яғни резистор арқылы. Ол осы үзісбөшектерді қолданысқан кезде біз қаншама энергия, яғни қаншама вольт, қаншама энергия, қаншама вольт, және де қаншама резисторларды үнемдеуге болатын қарастырдық. Сол байқаудың 250 үміткерінің қатарында 99-ы жерлестеріміз болыпты. Екінің біріне бұйырмаған бақты аймағымыздың талантты оқушылары қанжығылады. Ұлттық аспабымыз киелі домбыраның екі шегінен шыққан 12 бірдей дыбысты Кипрде көрсеткен дарындар гран-при жеңіп алған көрінеді. Өзіміз бірінші және екі гран-при алғандықтан бізге ентідан босатылға 3 жыл уақыт берді. Яғни біз 3 жыл уақытында осы дипломдарымыз қолдана аламыз. Әгерімнен басқа бұл мектептің Жансана Шаулиева, Динаргүл Мұхамеджанова есімді екі оқушысы ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылып, еліміздің кез келген жоғары оқу орнының есігін айқара ашқызды. Бір жарым жыл дайындалған жобасының үздік болуын қыздардың ұстазы да жасырмады. Сабаққа зейінді алғырлардың ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылуы еңбектерінің жемісі, дейді мұғалімі. Әрине қиын болмады демейміз. Десе де математика саласы қызықты. Қыздар күн түн демей жанталасты. Соны ақтады да. Сол байқауға елімізден 99 бала қатысқан болатын. Алайда Қарағанды біріншілікке ілінуі мен үшін қуаныш. Біздің сал-серілеріміз құшақтаған киелі домбыраның үнін әлемге талай майталмандар мойындатқан болатын. Алайда оның екі шегінен 12 дыбыстың бірдей шығуын дәлелдеу тек дарыннан шыққан алғырлар дәлелдеді. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұл Қарағанды жол бөлімшесіне 75 жыл. 7 мамыр Отан қорғаушылар күнімен тұспа-тұс келген мерекеге орай аймақтық кәсіпорындар арасында шығармашылық көркем өнерпаздар байқауы өткізілді. Құлақтың құрышын қандырар ән мен күйді ортаға салған сайыста теміржолшылар өзара таланттыларды анықтады. Қарағанды Балқаш өңірлеріндегі локомотив деполары, магистрал желілері арасындағы байқау көлік теміржолшыларының еңбек ету шығармашылық қабілетін дамытуға бағытталған. Абайдың Лермонтовтың туындыларын халық назарына ұсынған қатысушылар легі көрермен көңілінен шығып жатты. Ұйым жетекшілері өткізіліп отырған шараның басты мақсатын былайша түсіндірді. Цель этого смотра была, чтобы возродить те традиции, которые у нас были. Фактически мы реанимируем это мероприятие. И сейчас мы смотрим, мастерство возросло наших, будем говорить, самодеятельных артистов. Сценическая такой культура высокая стала. 75 жылдық тарихы бар Қарағанды жол бөлімшесінің мерекесіне орайластырылған кеште қалғандары да бір жаңғырып қалды. Арман Жантасова бүгінгі байқауда бағын сынағандардың бірі, локомотив депосының жетекші аудармашысы. Қазақ әндерін нақышына келтіре орындаған сайыскерлердің таланттылығына өз қуанышын жасырмады. Бұл мерекелік шара, мен өте қобалжып тұрмын. Көңілімізден шықты. Біз өте ырзамыз. Мен өзім осы көркем өнерпаздар байқауына қатысқан ұжымға алғысымды айтқым келеді, шын жүрегімнен рахметімді айтқым келеді. Өйткені олар тек қана қызмет бабымен ғана жай жүрмей, жұмысымен машина, электровоз айдап қана жүрмей, әндерін салып, осындай қоғамдық жұмысқа белсене қатысып, өздерінің тамаша өнерлерін бүгін көрсете білді. Шара ауқымы кең көлемде қамтылғанын жеткізді. Тіпті Қазақстанда көпұлттық мәдениетті сақтау және көркейтуге де септігі тиерін тілге тиек етті. Айдос Майқыбеков осындай шаралардың әлі де жалғасын табарына сенінді. Дәрежесі мол, теміржол абыройлы, сондықтан бұл керек деп ойлаймын. Алдымызда әлі де үлкен ұйым болады, кездесулер болады, ардагерлер шақырып жыл 90 айында осыны әрі қарай жалғастырып өткіземіз. Бүгінгі 7 мамыр күні қорғау күніне байланысты барлықтары мерекелі, абыройлы болып, аспанымыз ашық болып, халқымыз тыныштық болсын. Жүзден жүйрік шыққан Қарағанды пайдалану локомотив депосының ұжымы бас жүлде 200 мың теңге ақшалай сыйлыққа ие болды. Жалпы жүлдеге лайықты шорын белгіленсе, көрермен көзайымына айналғандар да сый сияпатпен марапатталды. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Облысымызда полицияға көмек көрсететін 8 отряд бар. Әкімшілік құқық бұзушылықтардың алдын алу мақсатында құрылған ұжым жоғарғы оқу орындарының студенттерінен жасақталған. Бүгін олар Қарағанды экономикалық университетінің шаңырағында салауатты өмір салтын насихаттады. Футбол, баскетбол, архан тарту секілді түрлі спорттық ойындардың шаңын шығарған студенттер ішкі істер органдарымен бірігіп жарысқа түсті. Шылыммен есірткіге құмарлықтан, ұрлық жасаудан алыста жүргендер полиция қызметкерлеріне көмек қана көрсетпей, өздеріне де пайдалы іспен айналысып жатқан көрінеді. Былтырдың өзінде осы жасақтардың арқасында облыста ауыз толтырып айтатындай әкімшілік қылмыстың бет ашылған екен. Студенческими отрядами, благодаря членам студенческих отрядов, совместно с органами внутренних дел, было раскрыто в прошлом году только свыше 10 преступлений и выявлено свыше 150 правонарушений административных. Ну, в основном, как правило, правонарушение преступления, то есть не сами они раскрывают, но предоставляют информацию. Аймағымызда полицияға көмек көрсететін жоғары оқу орындарының студенттеріне құрылған 8 отряд болса, бүгін соның 5-еу жарысқа түсіп отыр. Олар спортқа да құқықты тәртіпті нығайту ісінде де белсенді. Қоғамда жастар арасындағы бұзақылық өзекті мәселеге айналып отырғаны жасырын емес. Ал осындай іс-шаралар адамгершілік пен құқықтық мәдениетті арттыруға бағытталған, дейді ұйымдастырушылар. Жалпы бұл шараның мақсаты осы студенттерді, жастардың бәрін спорттық сауықтыру шараларына қатыстыру, құқық бұзушылық пен қылмыстан алыстату, яғни тек қана осы Қазақстан Республикасының азаматы ретінде тек қана жақсы жолда өзін дұрыстау. Айта кетейік, тартысты өткен жарысқа студенттердің қызығушылығы одан сайын артқан байқадық. Оқудан бөлек спорт және қоғамға көмек олар үшін ең маңызды іске айналғаны қуантады. Күләзия Мерханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезекті спорт жаңалықтарына берейік. Футболдан ел біріншілігінің 11-ші турында жергілікті Шахтер өз алаңында қостанайлық Тобылды қабылдап 4-1 есебімен жеңіске жетті. Айта кетерлігі, бұның алдында Теміртауда бақтарын сынаған Кеншілер шаһарының командасы өз стадионында бірінші ойынын өткізіп отыр. Бұл кездесуде Шахтер командасы жеңілсе, турнир кестесінде бірінші орында келе жатқан Ақтөбені алға жіберіп алушы еді. Себебі батыс қазақстандық ұжым Керекулі Ертісті 3-0 есебімен жеңген болатын. Сол үшін Күміков шәкірттер бар күшін салып, шауылдаушы футбол ойнауға тырысты. Ойын басталысымен Мұрзоев пен Финонченколар бірнеше қауіпті сәттерді төндіріп, тобыл қақпашысының қырағылығын тексерді. Осыдан кейін ұлттық құрама мен Шахтердің белді жартылай қорғаушысы Ұлан Қонысбаев қарсыластар қақпасына 2 голды соғып, командасының мерейін үстем болды. Екінші тайм ортасына қарай Шахтер есепті 3-0-ға дейін жеткізді. Содан кейін тобылдықтар есін жиғандай болды. Есепті қысқартқан қонақтар екінші гол соғатын мүмкіндіктерін оңтайлы пайдалана алмады. Ал Кеншілер командасының капитаны өзінің премьер лигадағы 99-шы голын соғып, Шахтердің қанжағасына 3 ұпайды байлады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақша күрестен спорт шебері Аманбек Абдыхановты еске алу кешіне орай ерлер арасында волейболдан облыстық турнир өтті. 12 команда арасындағы тартысты тамашалау үшін қонақтар жастар спорт кешенінде жиналды. Аманбек Абдыханов атындағы турнир қаламызда алғаш рет өткізіліп отыр. Алайда бұл жарыс осы уақытқа дейін Ағадыр шет аудандарында орын алды. Ұйымдастырушылардың айтуынша аталмыш сайыс денсаулық сақтауды насихаттауға бағытталған. Жергілікті ауыл спортшыларының
үлкен межелерге жетуіне көп еңбек. Облыстық турнирге кәсіпқой командалармен қоса жергілікті өңірден жинақталған ауылдық құрамалар да қатысты. Бұл жарыстың өтуіне Аманбек Түсіпханұлының туыстары мен Қарағанды спорт және дене шынықтыру бөлімі үлкен көмек жасаған. Қуат Аманбекұлы әкесін еске алу турнирінде қол ұшын созғандарға алғыс білдірді. Бұл жерде биылғы таңда 12 команда қатысып отыр. Бұл командалар аудандардан келіп, аудандардан және Қарағанды қаласы, Теміртау және де басқа да оқу орындарынан қатысып отыр. Бұл жерде атап айтқан жөн, бұл жерде нақты жасқа байланысты, не болмаса жаңағы профессионалды команда ма, әлде команда емес па, оған қарамайды. Ондай бір нақты бір регламент жоқ. Аудандардан жасақталған командалар да болуы мүмкін, және де профессионалды командалар да болуы мүмкін. Ең басты мақсат жас өспірім аудандарда, жергілікті жерлерде осы спортты насихаттау, спортты дамыту осындай мақсатпен өткізіліп отырған шара. Ойын алаңында сайыскерлердің көңілін аулау барысында шығармашылық қойылымдар да болды. Қызу да тартысты өткен жарысқа қатысушылар да осындай шаралардың жастарға берері мол екендігіне сенімді. Бүгінгі мынау Аманбек Түсіпханұлын еске алуға арналған ерлер арасында волейболдан өтіп жатқан облыстық ашық біріншілікке қатысқалы отырық. Біз мынау Жанарқа ауданының құрамасының атынан келіп отырық. Жанарқа ауданының намысын қорғап жалпы 12 команда қатысып отыр. Командалар әрине осал команда жоқ. Осы Қарағанды облысының құрамасы, Теміртау қаласының құрамасы, жоғарғы лигада ойнап жүрген командалар осынау жастар арасында салауатты өмір салтын ұстанып, осы волейбол спортын көтеріп дамытуға атсалысып жүрміз. 12 команда арасында өрбіген турнир өте тартысты өтті. Бас жүлдені қаламыздың политехникалық колледжі қанжығасына байласа, Ақжал Сарыарқа командалары үздік үштіктен көрінді. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағай.